Hello everyone, my name is Diana and I'm your English tutor at AIPLUS. And today we are going to talk about Sherlock Holmes and his brilliant deduction. Барлықтарыңызға сәлем, менің есімім Диана және мен сіздердің AIPLUS республикалық білім беру орталығындағы ағылшын тілі пәнінен беретін тренеріңіз боламын. Және бүгін біз Sherlock Holmes және де оның керемет қорытынды жасай алу қабілеті туралы өтетін боламыз. Всем привет, ребята! Меня зовут Диана, и я ваш тренер английского языка Республиканского образовательного центра AIPLUS. Сегодня мы поговорим о Шерлоке Холмсе и о его великолепной дедукции. Okay, guys, before moving on to the main topic, let's review the quiz from the previous lesson. Ал енді балалар, жаңа тақырыпқа көшпес бұрын алдыңғы сабақтың бақылауын бірге талқылайық. Итак, ребята, перед тем, как переходить к новой теме, давайте рассмотрим срез с прошлого урока. Number 1. Diseases affect GM food. No. Бірінші сұрақ. Аурулар генетикалық модификацияланған тамақтарға әсер етеді. Дұрыс емес, олар керісінше әсер етпейді. Сонда ешқандай тағам бұзылмайды деген сөз. Первый вопрос. Болезни влияют на генетически модифицированные продукты. Неверно, наоборот, они не влияют. То есть они не портятся. Number 2. We don't need to do more research into GM food. No, we have to do more research. Екінші сұрақ. Бізге құрамында ГМО бар тағамдарға зерттеу жасау қажет емес. Бұл дұрыс емес, керісінше біз көбірек зерттеулер жасау керекпіз. Второй вопрос. Нам не нужно проводить исследования еды, содержащей ГМО. Неверно, нам, наоборот, нужно проводить много исследований. Number 3. We know everything about the dangers of GM food. No. Үшінші сұрақ. Біз құрамында ГМО бар тағамдардың барлық қауіпті нәрселер туралы бәрін білеміз. Бұл дұрыс емес, керісінше біз олардың қауіптілігін білмейміз. Третий вопрос. Мы знаем все об опасностях еды, содержащие ГМО. Неверно, мы, наоборот, многого не знаем. Number 4. The label on supermarket products is difficult to read. Doesn't say. Супермаркеттағы тағамдардың сыртқы жапсырмаларын оқу қиын. Бұл мәтінде жазылмаған, осыған байланысты doesn't say болады. Этикетки на еде в супермаркетах сложно читать. Такую информацию мы в тексте не можем найти, поэтому будет doesn't say. Number 5. Soya is genetically modified in most cases. Yes. Бесінші сұрақ. Соя көптеген жағдайларда генетикалық модификацияланған. Бұл дұрыс. Соя в основном генетически модифицирована. Верно. The question number 6. Point the correct order of the text. The option D is correct. Алтыншы сұрақ. Келесі сұрақта сіздер берілген мәтінді оқып, оларды орын ретімен қойып шығу керексіздер. Бұл жерде D-дан басталады, себебі skyscraper деген ұғымы таныстырылады, ал содан кейін осы сөзге байланысты басқа да мәліметтер айтылады. Дұрыс нұсқа D болады. В шестом вопросе вы должны были прочитать весь текст и потом поставить по порядку все параграфы. И здесь вариант D будет верным. И почему вариант D? То есть почему предложение начинается с параграфа D? Потому что здесь автор знакомит нас со словом skyscraper, а в других параграфах уже дается дополнительная информация о небоскребах. Поэтому вариант D будет верным. The question number 7. What is the best title for the article? The option C is correct. The first skyscrapers. Жетінші сұрақ. Осы мәтінге сәйкес келетін тақырыпты таңдаңыздар. Бұл мәтінде ең алғашқы ғимараттар туралы ақпарат берілген, осыған байланысты C нұсқасы дұрыс болады. Седьмой вопрос. Какое самое подходящее название к тексту? Автор в данном тексте знакомит нас с первыми небоскребами, поэтому вариант C здесь будет верным. Number 8. Choose the best synonym for the word famous according to the text. The right option is C, popular. Сегізінші сұрақ. Famous деген сөздің синонимін табыңыздар. Біз білетімізде famous деген атақты дегенді білдіреді, ал осыған байланысты C нұсқасындағы сөз popular ол да атақты деген мағынаны береді. Осыған байланысты C нұсқасы дұрыс болады. Восьмой вопрос. Выберите синоним к слову famous. И как мы знаем, famous переводится как популярный, и здесь только вариант C подходит. Popular также переводится как популярный. The question number 9. What is the most famous skyscraper according to the text? The option A is correct. The Empire State Building. Тоғызыншы сұрақ. Мәтінге байланысты ең атақты ғимарат қалай аталады? Дұрыс нұсқа A болады. Empire State Building. Самый известный небоскреб согласно тексту. Правильный вариант будет A, the Empire State Building. The question number 10. According to the author, where is the Eiffel Tower situated? The right option is C, Paris. 10-ші сұрақ. Автордың айтуы бойынша Эйфель мұнарасы қай жерде орналасқан? Дұрыс нұсқа C болады, Парижде. 10-й вопрос. Согласно автору, где находится Эйфелевая башня? И правильный вариант здесь будет C, в Париже. Our today's grammar is the modals for deduction. And they are must, may, might, and can't.
So, what is must, or when do we use must? We use must when we are sure that something is true. For example, this must be her house. I can see her car in the garage. It means that I am pretty sure that she is at home. Or the second sentence, he must live near here because he always walks to work. And here I am pretty sure that he lives near his work. Or the third example is, come inside and get warm. You must be freezing out here. It means that it's very cold outside and I'm sure that he's freezing. Ал енді бүгінгі біздің грамматикалық тақырыбымыз ол модальды етістіктердің қолданылуы. Біз бұл жерде 3 модальды етістіктер туралы өтеміз. Олар must, may, might және де can't. Енді must модальды етістігін біз қай кезде қолданамыз? Біз must модальды етістігін бір нәрсеге қатты сенімді болған кезде қолданамыз. Бірінші мысал, this must be her house. I can see her car in the garage. Бұл оның үйі болу керек. Себебі мен гараждан оның көлігін көріп тұрмын. Және бұл жерде мен 100%-ға дейін сенімдімін, себебі оның көлігі сыртта тұр. Осыған байланысты сол көліктің қасындағы үй ол тұратын үй болып табылады. Немесе екінші мысал, he must live near here because he always walks to work. Ол жақын жақта тұру керек, себебі ол әрқашан жұмысқа жаяу барады. Бұл жерде мен күн сайын оның жаяу баратынын көремін, және оның жұмысқа жақын тұратындығына мен сенімді болып тұрмын. Немесе үшінші мысал, come inside and get warm. You must be freezing out here. Ішке кіріп жылынып ал. Сен тоңып қалған шығарсың. Бұл жерде даланың өте қатты суық болғанына байланысты, мен оның тоңып қалғанына сенімдімін. Осыған байланысты must дегенді қолданамын. И наша сегодняшняя грамматическая тема – это модальные глаголы дедукции. То есть они must, may, might и can't. Когда же мы используем must? Must переводится как «должно быть», и мы его используем, когда мы почти уверены, что что-то возможно или что-то явно. Давайте приведем примеры. This must be her house. I can see her car in the garage. Это должно быть ее дом, потому что в гараже я вижу ее машину. И получается, так как ее машина находится рядом с этим домом, я почти уверена, что она там живет. Или второй пример. He must live near here because he always walks to work. Должно быть, он живет рядом, потому что он всегда ходит пешком на работу. И я почти уверена, что он живет рядом с работой, потому что я каждый день вижу, как он идет пешком. Поэтому мы здесь используем must. Come inside and get warm. You must be freezing out here. Зайди внутрь и согрейся. Должно быть, ты там замерз. Так как на улице очень холодно, я уверена, что он замерз. Поэтому здесь я использую must. The next modal verbs are might, may, and could. So, we use them when we aren't sure that something is possible. Let's give some examples. The first example is, she isn't here yet. She might be stuck in traffic. And here, I'm not sure where is she. Maybe she is in her car or maybe she is late. The second example is, he isn't answering. He could be in class. And here I think that maybe he is in class or maybe just his phone is turned off. Number 3. We regret to inform you that some services may be delayed due to the bad weather. And this means that some services may be delayed or maybe not. Ал енді біздің келесі модаль етістіктеріміз, олар might, may және could. Олар мүмкін деп аударылады, және біз оларды бір нәрсеге 50-50 сенімді болған кезде қолданамыз. Мысалға, she isn't here yet. She might be stuck in traffic. Ол әлі мұнда емес. Мүмкін ол көлік кептелісіне тұрып қалған шығар. Немесе мүмкін ол басқа жерде жүрген шығар. Мен оған толықтай сенімді емеспін, осыған байланысты might'ты қолданамын. Екінші мысал, he isn't answering. He could be in class. Ол жауап беріп тұрған жоқ. Мүмкін ол класста шығар. Ал бұл жерде мен қатты сенімді емеспін. Мүмкін ол кластың ішінде, немесе мүмкін оның телефоны сөніп қалған шығар. Яғни мен оны нақты білмеймін, сондықтан мұнда could. Үшінші мысал, we regret to inform you that some services may be delayed due to the bad weather. Өкінішке орай, жаман ауа райының кесірінен кейбір қызметтердің кейінге қалдырылуы мүмкін екенін сізге айтамыз. Бұл жерде мүмкін ауа райына байланысты біз осы қызметтерді алып тастаймыз, немесе мүмкін алмай та қоямыз. Осыған байланысты біз may'ді қолданамыз. Және көбінесе біз might пен could'қа қарағанда may'ді көбінесе ресми іс-қағаздарда қолданамыз. Ал басқа кездері олардың үшеуі де бірдей мағына білдіреді. И следующие модальные глаголы это might, may и could. То
То есть они переводятся как «возможно», и мы используем его, когда мы уверены в чем-то только на 50%. Например, she isn't here yet, she might be stuck in traffic. Ее здесь все еще нет, возможно, она застряла в пробках. И здесь я точно не уверена, возможно, она стоит в пробках, либо, возможно, она находится вообще в других местах. Поэтому здесь будет might. Или второй пример. He isn't answering. He could be in class. Он не отвечает. Возможно, он в классе. И здесь я тоже не уверена. Возможно, он находится в классе, либо, возможно, его телефон просто выключился. Поэтому здесь будет could. И третий пример. We regret to inform you that some services may be delayed due to the bad weather. Нам жаль информировать вас, что некоторые сервисы, возможно, будут отложены из-за плохой погоды. И здесь мы тоже не уверены. Возможно, эти сервисы будут отложены, а возможно и нет. Поэтому здесь будет may. И как мы знаем, в официальных документах мы используем may чаще, чем might и could. А в основном в других случаях они переводятся одинаково как возможно. And the last modal verb is can't. We use can't when we feel sure that something is not possible. So, for example, it can't be easy for him looking after 3 kids on his own. And here I'm sure that he can't look after 3 kids. The next example is, he can't be at home. He left the house 3 hours ago. Ал енді біздің ең соңғы модаль жетістігіміз ол can't. Can't бір нәрсе болуы мүмкін емес деп аударылады. Сонда біз бір нәрсенің болмағанына сенімді болған кезде осыны қолданамыз. Мысалға, it can't be easy for him looking after 3 kids on his own. Оның өзіне 3 балаға қарау оңай емес екендігі нақты. Бұл жерде мен оның 3 балаға жалғыз қарай алмайтындығына сенімдімін. Осыған байланысты мен can't дегенді қолданып тұрмын. Және екінші мысал, he can't be at home. He left the house 3 hours ago. Оның үйде болуы мүмкін емес. Ол 3 сағат бұрын кетіп қалған. Сонда мен оның 3 сағат бұрын үйден кетіп қалғанын көрдім. Осыған байланысты оның қазір үйде емес екендігіне мен сенімдімін. Осыған байланысты мен can't-ты қолдандым. Яғни оның үйде болуы мүмкін емес. И наш последний модальный глагол – это can't. Can't переводится как невозможно. То есть я его использую, когда я уверена, что что-то невозможно. Давайте приведем примеры. It can't be easy for him looking after 3 kids on his own. Самому смотреть за 3 детьми ему точно нелегко. То есть я здесь уверена, что ему очень сложно смотреть за ними, поэтому я здесь использую can't. Невозможно. И второй пример. He can't be at home. He left the house 3 hours ago. Он не может быть дома. Он ушел 3 часа назад. То есть я 3 часа назад видела, как он выходил из дома, поэтому я уверена, что он сейчас не дома. Поэтому здесь будет can't. Невозможно. In exercise 1.2, you have to choose between can't, might or must and fill each space. I will give you 7 minutes for this task. Put the video on pause. Ал енді бірдегі жаттығуында бос орындарды толтыру үшін can't, might немесе must деген сөздерді қойып шығу керексіздер. Оны орындауға 7 минут уақыт беремін. Видеоны паузаға қойыңыздар. В следующем упражнении вы должны выбрать между can't, might или must, чтобы заполнить пропущенные места. И на это я вам дам 7 минут. Поставьте видео на паузу. Number 1. Your mother must be a great cook. You are always so keen to get back home to eat. Сіздің анаңыз тамақты өте жақсы дайындайтын болуы керек. Сіз әрқашан үйге тамақ ішуге барғыңыз келеді. Ваша мать должно быть отлично готовит. Вы всегда так стремитесь вернуться домой, чтобы поесть. Number 2. I don't know why I'm so tired these days. I might be working too hard, or maybe I'm not sleeping too well. Мен бұл күндері неге қатты шаршағанымды білмеймін. Мүмкін мен тым көп жұмыс істеп жүрмін. Мүмкін мен жақсы ұйықтап жүрген жоқпын. Я не знаю, почему я так устал в эти дни. Возможно, я слишком много работаю, или, может быть, я не слишком хорошо сплю. Number 3. Do you know where Жандарбек is? He can't be out. His car keys are on the table. Жандарбек қайда екенін білесің бе? Оның шығып кеткені мүмкін емес. Себебі оның көлігінің кілттері үстелде жатыр. Знаете ли вы, где Жандарбек? Невозможно, что он вышел. Ключи от машины лежат на столе. Number 4. You seem to know everything about the theater. You must go every week. Сіз театр туралы бәрін білетін сияқтысыз. Сіз ол жерге апта сайын баратын болуыңыз керек. Вы, кажется, знаете все о театре. Вы, должно быть, ходите туда каждую неделю. Number 5. To give the promotion to Ansar was silly. He can't know much about his company after only a year working here. Ансарға көтермелеу беру ақмақтық. Мұнда 1 жыл жұмыс істегеннен кейін ол бұл компания туралы көп білгені мүмкін емес. Давать поощрение для Ансар очень глупо.
Невозможно, что он много знает об этой компании после всего лишь года работы здесь. Number 6. Go and look in the kitchen for your gloves. They might be in here. Қолғапты ас үйге барып, қарап шық. Олар сонда болуы мүмкін. Иди и посмотри на кухне перчатки. Возможно, не там. Number 7. Oh, the phone is ringing. Answer it. It must be in car. She always rings at this time. Oh, телефон қоңырау шалып жатыр. Оған жауап бер. Бұл іңкәр болу керек. Әрқашан ол осы уақытта қоңырау шалады. Ой, телефон звонит. Ответь на него. Должно быть, это іңкәр. Она всегда звонит в это время. Number 8. Алмаз has been working since late night. He must be totally sleepy by now. Алмаз кеше түннен бері жұмыс істеп келеді. Ол қазір қатты ұйқылы болу керек. Алмаз работал с поздней ночи. Должно быть, он очень сонный. Number 9. That couple can't think much of this film. They are leaving already after only 20 minutes. Бұл жұп осы фильм туралы төмен пікірде. Олар қазірдің өзінде тек 20 минуттан кейін кетіп бара жатыр. Эта пара не может быть высокого мнения о фильме. Они уже уходят всего лишь через 20 минут. Number 10. That's the second new car they have bought this year. They must be very rich. Бұл олардың биылғы жылы сатып алған екінші жаңа көлігі. Олар өте бай болу керек. Это уже вторая машина, которую они купили в этом году. Они должны быть очень богатые. So, before doing the next exercise, let's repeat some new words. Ал енді жаттығуды орындамас бұрын бірнеше жаңа сөздерді бірге қайталап шығайық. Итак, перед выполнением упражнения давайте повторим несколько новых слов. Look forward to – асыға күту, ожидать с нетерпением. Whole – бүкіл, целый. Transport – тасымалдау, перенести. Century – ғасыр, век. Although – алайда, хотя. Set – болу, происходить. Basically – негізінде, в основном. Present days – қазіргі күндер, наши дни. Eccentric – бір қилы, эксцентричный. Deduction – қорытынды жасау, дедукция либо вывод. Appear – пайда болу, появляться. Volume – том. Incredible – нанғысыз, невероятный. Ability – қабілеттілік, способность. Disease – ауру, болезнь. Observe – бақылау, наблюдать. Guess – болжап білу, угадать. Show off – мақтану, хвастаться. Miss – тастап кету, пропустить. Inspiration – шабыт, вдохновение. Ship – кеме, корабль. Complete – бітіру, закончить. Carry on – жалғастыру, продолжать. Achieve – қол жеткізу, достигать. Breakthrough – жетістік, прорыв. Introduce – таныстыру, представить. Pair – жұп, пара. Modal – үлгі, образец либо пример. Character – кейіпкер, персонаж. Loyal – сенімді, верный. Narrator – баяндаушы, рассказчик. Clue – айғақ немесе дәлел, ключ либо улика. Unlike – өзгеден қарағанда, в отличие от чего-то. Despite – қарамастан, несмотря на. Success – табыс, успех. Decide – шешім қабылдау, решить. Arch enemy – қас жау, заклятый враг. Armband – қолға таңғыш, повязка на руку. Beg – жалыну немесе өтіну, умолять. Stay firm – берік болу, оставаться твердым. Produce – бір нәрсені шығару, производить. Solve the case – істі ашу, раскрыть дело. Until – белгілі бір уақытқа дейін, до какого-то момента. Rush around – әрі-бері жүгіру, носиться либо мчаться. Instead of – бір нәрсенің орнына, вместо чего-то. Carriage – арба немесе тасымал, перевозка либо карета. Thoroughly – толықтай немесе тұтастай, полностью. Up to date – заманауи, современный. Adventure – оқиға, приключение. Crazy – есалаң немесе ессіз, сумасшедший. Appreciate – бағалау, оценить. Witty dialogue – тапқыр немесе өткір диалог, остроумный диалог. So, in exercise number 3, you have to read the text. I will give you 15 minutes for this task. Put the video on pause. Ал енді үшінші тапсырмада мәтінді оқып шығу керексіздер, және оны оқуға 15 минут уақыт беремін, видеоны паузаға қойыңыздар. В следующем упражнении вы должны прочитать текст. И на это я вам дам 15 минут, поставьте видео на паузу. So, the text provides information about the author Arthur Conan Doyle, and he's one of the most famous characters in the works Sherlock Holmes. We can also read a brief biography of the author and a description of the behavior of the famous detective. Мәтінде автор Артур Конан Дойль және оның шығармашылығындағы ең танымал кейіпкерлердің бірі Шерлок Холмс туралы ақпарат берілген. Сондай-ақ біз осы мәтіннен автордың қысқаша өмірбаянын және әйгілі детективтің мінез-құлқының сипаттамасын оқи аламыз.
В тексте приводятся сведения об авторе Артуре Конан Дойле и о его одном из самых известных персонажей в произведениях Шерлока Холмса. Мы также можем прочитать краткую биографию автора и описание поведения знаменитого сыщика. In exercise 3.1, you have to read the text and mark true, false, or not given according to the text. I will give you 5 minutes for this task. Put the video on pause. Үште бір жаттығуында сіздер мәтінді оқып, егер сөйлем дұрыс болса true деп, ал егер дұрыс емес болса false деп, ал егер мәтінде айтылмаса not given деп жазып шығу керексіздер. Оны орындауға 5 минут уақыт беремін, видеоны паузаға қойыңыздар. В следующем упражнении вы должны прочитать текст и отметить true, если предложение верное, false, если предложение неверное, или not given, если данной информации в тексте нет. И на данное задание я вам дам 5 минут, поставьте видео на паузу. A new Sherlock Holmes series can be seen on BBC in 2020. True. Sherlock Holmes туралы жаңа сериалды 2020 жылы BBC-ден көруге болады. Дұрыс. Новый сериал о Шерлоке Холмсе можно будет увидеть на BBC в 2020 году. Верно. B. The writer of Sherlock Holmes was born in Edinburgh. True. Шерлок Холмсты жазған жазушы Эдинбургте дүниеге келген. Дұрыс. Писатель Шерлока Холмса родился в Эдинбурге. Верно. C. Holmes died in Sweden. False. In the final problem, written in 1893, Holmes dies in a fight with his arch enemy, Professor Moriarty, at the Reichenbach Falls in Switzerland. Холмс Швецияда қайтыс болды. Бұл дұрыс емес. 1893 жылы жазылған Final Problem, последнее дело Холмса деп аталатын шығармашылықта, Холмс Швейцариядағы Рейхенбах сарқарамасында өзінің қас жауы профессор Мориартимен шайқаста қайтыс болады. Холмс умер в Швеции. Неверно. В последнее дело Холмса, написанное в 1893 году, Холмс погибает в схватке со своим заклятым врагом профессором Мориарти у Рейхенбахского водопада в Швейцарии. D. Sir Arthur Conan Doyle died in 1924. False. Holmes went on solved to many more cases until 1927, 3 years before the author dies. It means that author died in 1930. Sir Arthur Conan Doyle 1924 жылы қайтыс болған. Бұл дұрыс емес. Мәтінде Холмс автордың қайтыс болуынан 3 жыл бұрын 1927 жылға дейін тағы да көп нәрсені ашты делінген. Бұл автордың 1930 жылы қайтыс болғанын білдіреді. Sir Arthur Conan Doyle умер в 1924 году. Неверно. В тексте написано, что Холмс раскрыл еще много дел вплоть до 1927 года, за 3 года до смерти автора. И это значит, что автор умер в 1930 году. И most Sherlock Holmes stories are short stories. True. Sherlock Holmes туралы көптеген әңгімелер қысқа әңгімелер. Дұрыс. Большинство рассказов о Шерлоке Холмсе это короткие рассказы. Верно. F. Holmes died aged 77, not given. Холмс 77 жасында қайтыс болды. Бұл мәтінде айтылмаған. Холмс умер в возрасте 77 лет. Данную информацию мы не можем прочитать в тексте, поэтому будет not given. G. Conan Doyle was a doctor. True. Arthur Conan Doyle trained as a doctor at Edinburgh University. Конан Дойл дәрігер болған. Дұрыс. Біз білетініміздей, Артур Конан Дойл Эдинбург университетінде дәрігер ретінде оқыған. Конан Дойл был врачом. Верно. И как мы знаем, Артур Конан Дойл учился на врача в Эдинбургском университете. So, in the next task, you have to answer the questions below. I will give you 5 minutes for this task. Put the video on pause. Ал енді келесі тапсырмада төмендегі сұрақтарға жауап беруіңіз керек. Және оны орындауға 5 минут уақыт беремін, видеоны паузаға қойыңыздар. И в следующем задании вы должны ответить на вопросы согласно тексту. И на это я вам дам 5 минут, поставьте видео на паузу. A. What is Sherlock Holmes' biggest strength? He is an eccentric master of deduction. Шерлок Холмстың ең үлкен күші қандай? Ол қорытынды жасаудың бір қилы шебері болған. В чем самая большая сила Шерлока Холмса? Он эксцентричный мастер дедукции. Либо он очень хорошо делал выводы. B. What are Holmes and Watson a role model for? The pair are a model for many later detective story characters. Холмс пен Уотсон неге үлгі ретінде қызмет етеді? Олар кейінгі детективтік әңгімелердің көптеген кейіпкерлері үшін үлгі болып табылады. Для чего Холмс и Ватсон служат образцом для подражания? Они являются образцом для многих более поздних персонажей детективных историй. C. Mention 4 differences between Holmes and Watson. He may not be as intelligent as Holmes. He is the narrator. He can't make any deductions from them. And he is also a warmer, more human character than the logical and unemotional master detective. Шерлок Холмс пен Ватсон арасындағы 4 айырмашылықты атаңыздар.
Ол Холмс сияқты ақылды емес, және де ол әңгімеші, ол ешқандай қорытынды жасай алмайды. Сонымен қатар, ол бейқам детектив шеберіне қарағанда жылы адамгершілік сипатқа ие. Приведите 4 различия между Холмсом и Ватсоном. Он не так умен, как Холмс, он рассказчик, он не может сделать никаких выводов, он также более теплый, более человечный персонаж, чем логичный и беспристрастный мастер детектива. D. Why did Conan Doyle let Sherlock Holmes die? Conan Doyle got bored of writing these stories and decided to kill his detective. Неліктен Конан Дойл Шерлок Холмстың өліміне жол берді? Конан Дойл бұл оқиғаларды жазудан жалыққандықтан өзінің детективін өлтіруді шешті. Почему Конан Дойл позволил Шерлоку Холмсу умереть? Конан Дойлу наскучило писать эти истории, и он решил убить своего детектива. Thank you guys for attention. Don't forget to learn new words and to do your home task. See you next time. Bye bye. Возможно, эти сервисы будут... Возможно, эти сервисы будут отложены, а возможно и нет. А в основном в других случаях они переводятся одинаково, как «возможно». Да, убил он. Просто так убил, и все. Все у меня.